Бүгін Астанада ауа райы күрт өзгеріп, қалада төтенше жағдай жарияланды. Бет қаратпайтын боран соғып, желдің жылдамдығы секундына 30, кей жерлерде 40 метрден асты. Төтенше жағдайға байланысты білім беру мекемелерінің мемлекеттік органдардың және базарлардың жұмысы уақытша тоқтатылды. Ал жедел жәрдем, өрт сөндірушілер, қалалық ішкі істер және төтенше жағдайлар департаменті күшейтілген жұмыс тәртібіне көшірілді. Бүгін Астанада арқадан арқа рауатындай ақ түтек боран, таңертенен бері әбігерге түскен адам. Екі күнде травматология орталығына 90 адам барған, барлығы тайып жығылып жарақат алғандар. Сондай ақ қатты жел агротехникалық университеттің шатырын ұшырып, жарнама тақтайшаларының быт-шытын шығарды. Тіпті сабақтың тоқтатылған білмей мектепке шығып кеткен бір оқушы боранда адасып кетті. Кубесов Марат деген КамАЗ автокөлік, КамАЗ жүк машинасының жүргізушісі көріп, баланы жолдан алып, үйіне алып келген уақыт алып келген. Я ол жаңағы Раджабов Руслан, 2-ші ЖГ классының баласы, 78-ші мектеп гимназиясында оқиды. Бала аман-есен табылып, бүгінгі күнде осы уақытта ата-анасының қолына табысталды. Кеше түннен бері Астананың коммуналдық қызметі күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Қаланы қардан тазалауға 1500 техника бірлігі, 2000-ға жуық адам жұмылдырылған. Дегенмен толық тазалап үлгермей жатыр. Оның өзіндік себебі бар. Азынан бері артқан қамаздар әлі жете бай жатыр. Жетіп атбалға бар төге бай жатыр. Боран жер. Барған қамаздар қайтып келмей жатыр. Қайтып келе бай жатыр. Жолда қалып кетті жартысы. Сол қамаздар күтіп тұрғанбыз. Қазір жедел жәрдем, өрт сөндірушілер мен құтқару қызметі күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Тұрғындармен байланыс тұрақты. Құтқару қызметіне 4000 адам хабарласқан. Боран азда басылғанмен төтенше жағдайлар департаментінің мамандары әлі де сақ болуды ескертеді. Поступающие звонки на службу 112. Түсіп жатқан қоңыраулардың көбісі жылу желілерінің қатып қалуы, электр жарығының сөнуіне және көліктердің қалың қарда қалып қоюына қатысты болып отыр. Біз тұрғындарға әлі де сақ болуды, жылы киінуді және ұзақ жолға шықпауды ескертеміз. Бүгін қалада табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Астана әкімі Әсет Исекешевтің өзі мемлекеттік органдар, білім беру мекемелері, кәсіпкерлік және құрылыс нысандарының басшыларына қызметтерін уақытша тоқтатуды ұсынды. Досымжан Ермұрат, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.